Бағдарламаның бас демеушісі Биохаят компаниясы. Ермек Нұрмұхамет Бауыржанұлы 2005 жылы Алматы қаласында дүниеге келген. 9 жасынан Құран әліппен жаттап, қысқа сүрелерді меңгерген. Жасы 13-те Құран Кәрімнің 2.5 парасын жатқа біледі. Ол Алматы қаласындағы нөмірі 109-шы жалпы білім беретін мектептің оқушысы. Медеу ауданындағы Фатима мешітінің шәкірті. Оқу білім қазығы, адамның азығы. Оқу өмірдің сәні, тіршіліктің шамы деп Сәкен Сейфуллин айтқандай, адам білімге жастай құштар болуы керек. Жас қари телесайысының кезекті үміткері Нұрмұхамет мектептегі сабақтармен қатар түрлі үйірмелерге қатысып, балалық шағын Құран ілімдерін меңгеруге арнаған жас өспірім. Өзім Құранды сол 9 жасымнан бастап жаттадым. Мен басында мен өзімнің ағам үйретті маған әліпбилерді, тәжвидті өзім ағам үйретті. Кейін мен осы Фатима мешіті бар ғой, татарка, сол жерде жазда лагер болды. Одан кейін мені сол жерге ағам апарды. Мен Дәулен деген ұстазыммен таныстым. Ол кісі бір 40-50 шақты балаларға сабақ берді. Сол кезден бастап мен Дәулен деген ұстазыммен өте жақсы қарым-қатынаста болдым. Ол кісі де менімен жақсы байланыста болды. Кейін әр демалыс сайын мен сол ұстазыммен жолығып, сол ұстазымнан сабақ алып жүрдім. Және де маған ұнайтын сүре Нәбә сүресі, Назиғат сүресі ұнайды. Тәрбиенің негізі отбасынан басталады. Нұрмұхамедтің жан-жақтылығы мен қарапайымдылығы имани тәрбиенің жемісі. Қарты бар үйдің қазынасы бар. Нұрмұхамет атасының тәрбиесін көрген. 8 перзенті, 10 немересі бар Ермек ата, берекелі әулеттің қадірлі қариясы, әрі ақылгөйі. Немерелерім ішінде ұлдан ең үлкен немерем. Өз жастайынан өзімен немере деген атаға тартымды ыстық болады ғой, баладан да ыстық болып көрінеді. Сондықтан өзі біз енді кішкене өзімізді уақытында ұстаз болып кәдімгі істегеннен кейін қаталдау ұстағанды жақсы көреміз, бірақ жүрегіміз елжіреп тұрады әрине. Бірінші өз мамандығын келешекте жаңағы таңдау өзінің әрине баланың өзінің ниетінде өзі қандай ғылым жолды таңдай ма, жоғалды спортты таңдай ма, жоғалды кәсіпкерлікті таңдай ма. Менің ойым әдепкіде рухани байлық. Осы рухани байлықты өзі тәрбиелеп алса осы жолмен мен үлкен жасым келгенде үлкен мен үшін үлкен бақыт деп есептеп отырмын. Қария, таусылмас дария дегендей, Нұрмұхамедтің атасы немерелеріне әрдайым халық даналығынан ғибратты әңгімелерін айтып отырады. Олардың рухани тәрбиесіне көңіл бөліп, пайдалы іспен шұғылданғандарын қалайды. Әсіресе Нұрмұхамедтің немересін мақтан тұтады. Әрине мен үлкен ата деймі, осында қылсақ қалай болады, осылай істесек қалай болады, өзі ақыл сұрап тұрады. И сол сұраған ақылы менің ойымнан шығып тұрады. Ашуға салынбайды, сабырлығы басым, бастаған тірлігін аяқтайды. Балалығы да болады, балалық барлығы адамда өткен ғой, балалықтың өз заманында балалықпен өтпесе ол да өмір қызық емес сияқты ғой. Сондықтан үлкен сенім артам алғырлығына, өз қатарларының алдында, ортасында жүруге, өз қатарларының алдында беделді болуына тілек айтам. Мына енді жақсы ниет, келешекте мынау жарысқа қатысады деп отырсыздар, халыққа, елге мынау біздің мынау мұсылмандық неге жақсы еңбегі сіңсе, елге деген азғантай тырнақтай еңбегі сіңсе де ол үлкен жетістік деп ойлаймын қазіргі 13 жасар балаға. Бағдарламаның бас демеушісі Биохаят компаниясы. Нұрмұхамедтің мектептегі оқу үлгерімі жақсы. Ол сабаққа белсенді қатысып, үйге берілген тапсырмаларды ұқыпты орындайды. Баланың жан-жақты дамуының алға шарты мектеп қабырғасында алған білімінде. Сол себепті Нұрмұхамед ең алдымен осы мектептегі сабақтарына көбірек көңіл бөліп отырады. Нұрмұхамед сабақ үлгермейді жақсы. Жан-жақты, Құранды да, спортты да бәрін бірге алып жүріп,
жан-жакта үлгөрүп жүргөн бала. Мугалимдер үйгө берген тапшырмаларды орундап, шагым түшүрмөй орундап келет, орундап барат. Ай, эне карындаштарына үлгүлү ага. Нурмухамед зерек бала. Ол түрлі білім және спорт додаларына қатысып, жүлделі орындарды иеленіп жүр. Қазақ әдебиеті мен математика пәндеріне деген ықыласы бөлек. Ол мектепте өтіп отыратын мәдени іс-шараларға белсенді атсалысады. Мен 109-шы жалпы білім беру мектебінде оқимын. Мен мектептегі жетістіктеріме келетін болсам, ол да аз емес. Мен мәнерлеп оқығанды жақсы көрем. Мәнерлеп оқудан менде көптеген гранттар, медальдар бар. Одан кейін мен спортқа жақынмын кішіне. Баскетбол, футбол, соларды ойнаймын. Олардан да жетістіктерім бар. Қазақ әдебиеті ұнатам. Және де алгебрадан менде жүлделі орындар бар. Онлайн олимпиадасында мен бірінші орын алғам. Математикадан. Алтын сыныпта. Менде қызығушылығым, менде бокс. Оны маған мені ағам итермеледі былайша. Ағам мен бірге дайындалдым басында. Кейін боксқа қызығушылығым көбірек болды. Кейін мен қатысып жатқаныма уже бір жылға таяп қалды. Нұрмұхамед жоғарыда айтқанымыздай салауатты өмір салтын ұстануды ұнататын бала. Ол Бекзат спорт клубындағы бокс үйірмесіне барады. Жаттығуларға үзбей қатысуға тырысады. Алаңда өзін салмақта бір қалыпты ұстайды. Спорт клубының жаттықтырушысы Ильяр ағай Нұрмұхамедтің спортқа деген ынтасы мен икемділігін алғаш келген күннен ақ байқаған. Ол Нұрмұхамед сынды шәкірттерін мақтан тұтады. Себебі оның жаттығуларда төккен тері спорт сайыстарында өз жемісін беріп жүр. Ильяр ағай жас спортшыларға үнемі жаңа тәсілдерді үйретумен бірге олардың рухани тәлім-тәрбиесіне де мән береді. Оның қол астында жаттығатын жасөспірімдер елімізде ұйымдастырылып отыратын түрлі спорт додаларында жеңіспен оралып жүр. Директорымыз Бағдат Сырлыбаев боксқа жанын ашып, жаны күйіп, сол осы Бекзат ағамыздың несіне аты өшіп кетпесін, ұмытып кетпесін деп осындай залдарын ашып, жас балдар тренировка жасап, жаттығысын істеп, жақсы нәтижелерін көрсетуге сол осы залды істегенбіз. Осы залының бас тренері ол Арман Абдуалиев. Ол тренеріміздің нәтижесі өте жақсы. Балдары барған жерде жүлдеге чемпион болады, ілініп бәр жерде медальмен қайтады. Нұрмұхамедтің келгеніне бір жылдан асым уақыт болды. Өте еңбекқор бала. Тренировканы қалмайды. Есе қалып атса, звондайды, ағай бүгін осындай болып қалдым. Ағай мектеп жағына оқып алады. Болады ғой. Сол айтады. Тренировка кесе 100% несімен істеп қайтады үйге. Сабағы жақсы, пастайын сұрайым сабақтарын жақсы оқиды. Өте перспективный деп қояды ғой. Перспективасы бар баланың. Өзі бокс ұнайды өзіге. Сол ары қарай жұмыс істеп үлкен жетістіктерге жетеміз ғой. Сол ойымыз сондай. Нұрмұхамед Фатима мешітіндегі Құран үйірмесіне барады. Мектептегі сабақтарынан бос кезде құлшылық үйіндегі дәріске қатысып, Құран ілімдерін меңгереді. Ол мешіттің ең үздік шәкірті. Себебі Нұрмұхамед Құранды әр әрпіне мән беріп, қағидасына сай оқиды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة
Құран үйірмесіне өзім демалыс күні де, суббота воскресенье көп барам. Ұстазым маған сүрелерді тапсырма береді. Мен сол бір аптан 5 күннің ішінде екі тапсырмадан кейде қысқа сүре болса 3 тапсырма, 4 тапсырма береді. Ал ұзын-ұзын болса 1 тапсырма береді. Соларды мен ұстазға барғанша жаттап беруім керек. Соларды тапсыруым керек. Фатима мешітінде білім алуы үшін барлық жағдай жасалған. Құлшылық үйі арнайы сыныптармен және оқулықтармен толықтай қамтамасыз етілген. Құран ілімін меңгеремін деуші көпшілікке мешітте арнайы білім беретін білікті ұстаздар бар. Дәулен ұстаз жоғары білімді дін маманы. Ол Нұрмұхамедке Құран ілімдерінен сабақ береді. Шәкірттерінің арасынан жас қари телесайысына қатысады деп Нұрмұхамедті ұсынып отыр. Жалпы Нұрмұхамед осы алғаш осы мешітімізде ілім алуға келген жылы есінде, ол өзі жас кішкентай бала тұғын, сол сәттен бастап ол өзі қысқа сүрелерді біліп келген үйінен, осы жерге келгеннен ары қарай жалғастырып білім алуда, осы мешітте Құран үйреніп жатыр. Содан бері жаттағаны 2.5 пара болып қалды. Құдай қаласа алда да жалғастыратын ниетіміз бар. Бұл жігіт өзі жаңағы мектепте оқып жүріп, со арасындағы демалыс кездерін пайдаланып, үнемі осы мешітке келіп, со Құрандарын қайталап, одан ары қарай Құран жаттауға деген ынтасы бар, со сұрап, солай жүреді. Қазір бұл Нұрмұхамед 2.5 парадан асты, Құдай қаласа 3 параны толтырамыз деген ниеттеміз. Бұл Алла қаласа осы жарысқа бірлесе отырып, әр сүрені қатты мән бере отырып, тәжвид ережесіне мән бере отырып, соның әрбір ережелерді түсіндіре отырып, Құдай қаласа бір жақсы бір дайындықпен барамыз деген ниеттеміз. Нұрмұхамед алдағы жарыста жүлделі орындардан көрінуі үшін жаттаған сүрелерін қайталап, дайындалуы қажет. Ол ұстазына 30-шы параны толық тапсырып шығуды көздеп отыр. Жалпы баланы кішкентай жастайынан Құран жаттату, бұл баланы жалпы ата-анаға деген бойысынуға тәрбиелейді ең бірінші нәрсе. Құран жаттаған бала еш уақытта ата-анасына жамандық қылмайды. Құран кәрімде ата-анаға деген «Уәлә тақул ләхума уффин» деп айтады. Яғни ол екеуіне тіпті «Ух» деген сөзді айтпа дейді. Зекме көріп. Сондықтан осы Құран кәріммен баланы жастайынан тәрбиелейтін болсақ, бала ата-анаға қызмет етеді және ата-анаға еш уақытта қарсы шықпайды. Екіншіден, баланың мынау зейіні артады, жаттау қабілеті артады. Бұл Құранды жаттаған бала кез келген ілімді, кез келген ғылымды меңгеруге қауқарлы болады. Нұрмұхамедтің алға қойған өзіндік мақсаттары бар. Ол болашақта еліне қызмет етіп, қоғамға пайда келтіретін маман иесі болуды армандайды. Мен болашақта Құдай қаласа, мен қари болсам ба деймін. Және де бокс жақсы көрем, боксер болғым келеді, кәсіпқой боксшы. Мен өзіміздің Қазақстанды әлемге танытқым келеді. Және де Қазақстанды тек қана спорт жағынан емес, Қазақстанды кез келген жағынан, экономика жағынан, ол жағынан да мен дамытқым келеді бұлай. Мінекей, бүгін білім мен спортқа құштар тағы бір баламен таныс болдық. Жастай түрлі үйірмелерге қатысып, салауатты өмір салтын ұстанып жүрген Нұрмұхамед алдағы уақытта талай биіктерді бағындырады деген сенімдеміз. Жас қари Құран сайысының өтетін күні де жақын қалды. Нұрмұхамед інімізге сәттілік, осындай иман жүзді ұрпақ тәрбиелеп отырған оның отбасына береке тілейміз.